Қарты бар ел, қазыналы ел. Бүгінде Петропавл қаласында 100 жастан асқан 8 ата мен әже бар. Оларды халықаралық қарттар күні мен Нұр Отан партиясы облыстық филиалының мүшелері құттықтап, шаңырақтарына бас соқты. Ұзақ жасаудың құпиясы неден? Ғасырды бағындырған қарттармен жүздескен әріптесім тарқатады. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының өкілдері ең алдымен Ұлы Отан соғыс ардагері Иван Киселевті құттықтауға келді. Қыркүйектің дәл 7-сінде ақсақал 101 жасқа толған екен. Қыздары Светлана мен Валентина Ивановналардың айтуынша ақсақал өмір бойы салауатты өмір салтын ұстанған. Ұзақ жасауының құпиясы да осы болар. Практически всю жизнь он был военным. Майданнан кейін де әскери салада еңбектенді. Өте сақ, тың болды. Сол себепті 100-ден асса да болған оқиғалардың ешбірін ұмытпаған. Бізге майдандағы әңгімелерін айтып отырады. Мереке сайын әкемізге осылай көрсетіліп жатқан сый-құрметке рахмет. Иван Матвеевичтің кеудесі орденмен медальға толы. 1939 жылы әскер қатарына алынып, қиыр шығысқа аттанған. Сол кеткеннен елге тек 53 жыл оралыпты. Ол жақта тыңшылық қызметте болған екен. Жаудың жасырынған жерін табуға сенімді серігі ит көмектесіпті. Сондықтан ғарт қазірдің өзінде 4 аяқты жануарды үйінде асырайды. Мереке күні осындай қошеметке бөленгендердің қатарында тыл еңбеккері Назия Оспанова да бар. Бүгінде кейуана 7 баладан 16 немере 25 шөбере сүйіп отыр. Шөпшектер де бар. Тыл ардагерін мейраммен құттықтай келген нұротандықтар қартананың хал жағдайын сұрап білді. Сізге не қажет екенін айтасыз ба? Отын керек, одан басқа ештеңе керек жоқ. Отын. Мен үйдім жорысын жәреттім. 100 жастағы қарияның сонау тылда еңбек еткен кездері әлі күнге көз алдында. Ғасыр жасаған кейуананың бүгінде жалғыз тілегі бар. Бейбітшілігіміз ғұмырлы болса екен дейді. Соғыс уағында соқайдадық. Сиыр жектік. Қарнымыз ашады, тамақ жоқ. Енді елімізге тиістік. Жастар аман болсын. Қазіргі күні Петропавлда 100 жастан асқан 8 қария тұрады. Бүгін нұротандықтар олардың барлығын үйлеріне барып қарттар күнімен құттықтады. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.